Қазақстанда 2025 жыл Жұмысшы мамандықтары жылы деп жарияланды. Жұмысшы мамандықтарының иегерлері қоғамымыздың негізін қалыптастыра отырып, еліміздің дамуына үлкен үлес қосып келеді. Көптеген жылдар ішінде облыстық тарихи өлкетану музейінде жүргізуші Дайырбеков Есенгелді Тоқанұлы еңбек етуде. Есенгелді Тоқанұлының музей жұмысына қосқан үлесі баға жетпес. Оның арқасында жыл сайын мыңдаған балалар музейге келіп, музей залдарымен танысуға, туған өлкенің тарихы мен табиғаты туралы білімдерін толықтыруға мүмкіндік алады. Сондай-ақ Есенгелді Тоқанұлы археологиялық қазба жұмыстарына қатыса отырып, басқа қызметкерлерге көмектесуден ешқашан бас тартпайды. Есенгелді Тоқанұлы жанашыр, қайырымды, жұмысына адал, қарым қатынаста жеңіл адам. Әрқашан ұжымды шабыттандырып, ынталандырып отырады. Ол өз жұмысының және өз отанының нағыз патриоты.